Тамашалар хайыр ноябрьнан 25 эфирде заман Қырымве дүнияда олған хаберлерінен таныш етмеге азырымыз студияда сілеріні мен Шевкет Наматулаев селемлайым. Чақмағанында қабатланған Инвер топчының давасы бақылмасы үшін ежғалжелер сөзде махкемені Қырым татар жаға тержіманнен темін етмеген. Бұндан себеп топлашув чоқ девам етместен декабрінің 8-не қалдырылған. Ички районының ежғалжелер махкемесі оның давасыны açıq режимде баққанына бақмадан Mahkeme salonuna dinleyicilerini koymağanlar. Buna beraber mahkemeci jurnalistler mahkeme toplaşıvında bulunmasına karşı çıkkan. Mahkemeye kelgenlerini ise polis xadimleri videoga çıkargan. Коронавирусная инфекция, так скажем, становится поводом для того, чтобы злоупотреблять этим и собственно, проводить все в закрытом режиме. Сегодня вот здесь присутствуют сотрудники МВД, это, я как понимаю, оперативные сотрудники, которые проводят, скорее всего, оперативно-розыскные мероприятия, но в этом почему-то не признаются. С какой целью это делается, я тоже не понимаю, потому что, ну, как бы слушатели пришли, все проходит в мирном достаточно русле, как все эти 6 лет, начиная с 2014 года, несмотря на все эти надуманные обвинения в терроризме, в экстремизме, а сейчас и в том, что якобы человек не донес на кого-то и так далее. Августың 31-ында ишгалжелердің көветшілері бірден Судақ шері, Ички, Сейтлер районларында 4 Қырым татары Айдер Аблякимов, Ридван Умеров, Айдер Кадыров, Энвер топчының евінде тентув кечірді. Эпсіні игил сыраларына қошылған Насылдыр Умиджон Дададжанов иле ичтимаяғларда язышқанлары ақта Русия құқоружы органларына хабер етмегенлері үшін қабатлайлар. Қырым татарларға 100 000 рублеге қадар пара жезасы яда 1 жыллық хапыс жезасы белгілене біле. Aslı olmayacak şey süt oluyor da. Aslında bizim dinimize uymayacak şey için süt oluyor. Yani bizim dinimizde birisini çakmak ya da o şeyler için etmek olmayı da. Ha bunlar bu din kardeşimiz çakmamazlığı için süt yapıyorlar. Yani birisinin kabahatini görüp onu aytmağanı için süt yapıyorlar. O nasıl şey? Вот вам 37-й год, вот вам подозрительность и ненормальное общество. Сегодня мы видим следы тех позорных для нашей истории лет 37-го года, сталинщины, бериевщины, гулагщины. Нормальное общество от этого должно избавляться. Ишгалжелерінің паспортын алғанлар, құрбанлар, алмаға мечбур еткенлер месулетлікке желп етілежек. Бұны зеркало неделе нешіріне берген интервьюда Украина баш прокурорының муавина Гюндуз Мамедов айтты. Оның сөздеріне көре ишгал етілген Қырымда Русия паспортлары берілівін Украина мечбуре олар ақтаны. Повесе қаларына Русияден ғайры ичбір мемлекет танымады. Мечбури паспортизация бұл арби жинайет ве инсан ақлары бұзылывыдыр. Мамедовның сөздеріне көре ишгалжелер месулетлікке желп етілмесі үшін паспортизациямен бағлы мәліматны топлап халқара жинайы махкеменің прокурор офисіне юллағанлары. Оскільки відмова від паспорта призводить до певних наслідків, притягнення до відповідальності за порушення міграційних норм Російської Федерації, примусової депортації, неможливості працевлаштування, відсутності доступу до соціальних і медичних послуг – це все свідчить про витіснення громадян України з території півострова, штучну заміну демографічної ситуації та заселення Криму громадянами Російської Федерації, що є елементами воєнного злочину. Украинада да 229 коронавирус хастасы вефат еткен. Кечкен күн девамында 13.882 яңы COVID-19 хастасы белгіленген. 8,5 инсан түзелген. Хасталарының ең чоқ сайысы Днепропетров, Запорожье ве Одесса вилетлерінде белгіленген. Киев шері ве вилетте коронавирус тарқалмасы баяғы ексілген. Базар ертесіне көре уч кереге. Тебе системаны телеке алтында қалдырмамақ үшін сағылық назиры Максим Степанов карантин қайделеріні рәйет етмеге чағыра. Аксиалда Украинада умуми карантин көрсетіле біле. Ярандан башлап Украинада коронавирус тестінден құранта екімне мұражат етместен біле кечмек мүмкін. Мобиль бригаданы контакт-центрге телефон ашып чағырмақ мүмкіндір. Прекрасно розуміємо, що викликають мобільну бригаду люди, які захворіли, мають симптоми коронавірусної хвороби. Це, тобто, ця людина потребує швидкої допомоги,
а не такі по великому колу. Для цього ми з'єднали всі заклади охорони здоров'я, визначили відповідальних осіб, попросили в тому числі органи місцевої влади, щоб визначили відповідальних осіб, і щоб ми дуже швидко могли викликати мобільну бригаду. Ишғал етілген Қырымда 282 жаңы COVID-19 хастасы белгіленген. Ишғалшыларының мәліметіне көре да 9 кіші коронавирус құрбаны олған. Да олмаған ноябрь айы девамында COVID-19 хасталығына ұғырап өлгенлерінің сайысы октябрь айына көре ярыға артқан. Қырымның мемори сыңырында COVID-19 вирусы белгіленмесі үшін бедава тест yapmaға планлаштыралар. Бұны ишғал етілген территориялар реинтеграциясы назерінің муавина Инна Голованчук хабар етті. Оның сөздеріне көре тестленув ноқталарына Херсон вилайеті тарафындан қызметлер берув мерkezінде ерлештіре білелер. Амашымдылық белі дегіл тесттен еркесіні кечірежеклер яда тек хасталық симптомлары олғанларына. Назир муавина хабар еткеніне көре бөлек қызмет елінің сонына қадар ішке түшіріле біле. З метою воз'єднання сім'ї, зокрема у разі спільної подорожі членів сім'ї, за наявності підстав для перетину контрольного пункту хоча б одного члена сім'ї. У разі повернення до місця свого проживання громадян України та членів їх сімей, місце проживання яких в установленому законом порядку зареєстровано за межами Автономної Республіки Крим, чи фактичне місце проживання, перебування яких відповідно до довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб розташовано за межами Автономної Республіки Крим. У разі важкої хвороби, смерті близьких родичів. У разі необхідності забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення або проходження лікування за наявності тяжких або хронічних хвороб. У разі виїзду з тимчасово окупованої території України особа, яка має документи, що підтверджують право на постійне чи тимчасове проживання в іншій державі. Перетин контрольного пункту дитиною, яка не досягла 16-річного віку, в супроводі одного з батьків з метою оформлення дитині документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Перетин контрольного пункту особами з метою відвідування закладу освіти для навчання за умови надання документів підтвердження. З метою забезпечення захисту національних інтересів або у зв'язку із виконанням міжнародних зобов'язань представниками іноземних дипломатичних представництв і консульських установ та представництв міжнародних організацій в Україні. З метою прийняття спадщини, наявність інших випадків, коли є підстава вважати, що ситуація потребує невідкладного перетину особою контрольного пункту в будь-якому напрямку з підстав гуманітарного характеру або з метою запобігання виконанню загрози життю та здоров'ю особи та або порушення її прав. Украина Назирлер Шурасы Қырымның мемори сыңарына кечif учынына шымды шеткен гуманитар себеплеріні таздықлады. Мемори сыңар кечішлері қапалы олса біле гуманитар себеплер esasында Қырымдан чықмаға ве Қырымға бармаға мүмкін олажақтыр. Шымдылық мемори сыңар кечіш нұқталары евелкі режимде чалыша. Қырымдан чыққанлар див дома илевесіні юклеп самоизоляцияда бұлынмалы. Яда тест тапшырып самоизоляциядан чыға біле. Мемори сыңар кечішлері қапалмаған тарызда үкімет қабыл еткен қарар кечіш қайделеріні саделештіре. Ама мүмкін олғаны қадар себеплеріні таздықламақ үшін весиқаларыны кетірмек керектір. Оос аланында душман снайпері 72-ші бригаданың аскерін атып өлдірген. Уджым Туневын Авдеевка жеварында япылғандыр. Яуралынған дигер аскерлер вейкімлер тарафындан әжіле ярдым алған, ләкин аскер госпитальде вефат еткен. Ноябрь ай девамында Оос аланында бұл Украина арбилері арасында олған бірінші өлімдір. Командування Об'єднаних сил висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Про зухвалі та підступні дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців негайно було повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону спільного центру контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Від початку поточної доби 25 листопада по всій лінії розмежування спостерігається тиша.
Мираметлі динозавр Қырым татар жалап етежек. Бір айдан Ләле телеканалының эфирінде Қырым татар тілінде сеслендірілген Дисней мультфильмі тақдим етілежек. Оның инглиз тілінден тәржіме еттілер, әмде қараманларының адларını ұйғынлаштырдылар. Мультфильм бастасынен балаларға ана тілімізні яшлықтан өгренмеге имканлар ачыла. Ама мультфильмде тек бала мевзулары дегелде евге қайтув ве елда олған қиынлықлардан кечув мевзусы көтеріле. Тәпсілетліжа, евқамызда сейретініз. Çolpa. Cenazeci. Yok, bit. Çıban. Arsız. Ucur. Sasık. Deli. Korkak. Melevşe. Tiken. Çuhun. Benek. Benek. Mımında gel benek, mında gel. Екі ай дегенде Арлы динозавры Қырым татар жалап етіп Ләле телеканалының сержілеріні қуандырacak. Бұл бізім сериямыздың альтернатив тарихы. İnsanlar қоба адамы севиесінде қалған. Дүнияда есе ақыллы динозаврлар яшай. Арлы огынде ұзақ yol. O da қазадан башлана, ана бабасыны ғайып ете. Baba. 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 Енді оның мақсады евіне қайтмақтыр. Екене ел көстергічі yüksek дақ. Оның елында емшеңлік әмде сынавлар олacak. Ама янында ер вақыт кечкене қоба адамының баласы бар. İngiliz тілінден тержіме, сеслендірув, ұйғынлаштырув бір қач айлық иштір. Сеслендірежек актерлар тапылмасы ең қиын иштір дейлейха режиссері Нефизе Сейдаметова. Чүнки тек келішкен сезді келде Қырым татар тіліні темелінен білген инсанларны қыдырғанлары. Babasız kıyналғаныңны білем, амма башқа чареміз yok. Арлоу. У нас была проблема в выборе главного героя. Пробовали несколько мальчиков, и потом утвердили одного из них, это Халил, очень талантливый. И мне понравилось его развитие, потому что вначале он был довольно таким закрытым, скромным, но в процессе он очень быстро раскрылся. И даже когда мы слушали первые дубли, мы заметили разницу. Дубляж актері Эльвина Зейнединова башқараман Арланын анасыны аман-аман бірінші кереден сеслендіре. О озы кечкене бала анасы ве бұйық актерлық тәжірибесі бар. Генри. Başlandı. Лейха мөйліфлері қайдеткенне көре, мераметлі динозавр Арла кечкене сейіржілер үшін немене олмалы. О ер вақыт садық дос. Қиынлықлар оғынды бойсын майве кечкене баланы ана тіліне өгрете. Мен қызыма бетте бұл мультфильмні көстермеге істейм. Олелені ер вақыт баха. Қырым татар тіліні өгренмек үшін век бегене өзіде Қырым татар жалап етмеге тырыша. Емде мен çalışам. Bizim Қырым татар балачықлары ана тілімізні огренсінлер. Onun için тырышам. С ранних лет им нужно говорить на крымско-татарском, а когда они слышат речь крымско-татарскую, они как бы привыкают к этой атмосфере. Если даже родители, возможно, не в полной мере говорят на нашем родном языке, то они, смотря мультфильмы, могут обучаться и самостоятельно. Мераметлі динозавр. Бұл сене Ләле телеканалы тарафындан сеслендірілген үшінші мультфильмдір. Монтаж басамағы биткенінен оны Ләле телеканалында декабрьнің башында тақдим етежеклер. Дубляж тақымы есе яңа лейха өзерінде чалышы башлады. Владислав Стужук, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Ұсат қазір олған сонки хаберімізді епіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. АТР-ден есе айырылманыз көрішкенже.